ал маңғыстау облысында шаңды дауылдың салдарынан республикалық маңыздағы жолдың шетпе бай бағытындағы учаскесі жабылды синоптиктер бүгін желдің жылдамдығы секундына 20-25 метрге жетуі мүмкін екенін айтып тұрғындарға сақ болуды ескертті Бүгін сауа қарағия мен маңғыстау аудандарын жалғайтын таш жолда топырақ борап көл қозғалысы қиындады да. аймақта ертеңде шаңды дауыл тұрады деген болжам бар